asırlar boyu babalarımız tumar jasıp geldi. Karabayım sol tumardı. Jasıp geldi, jaspaldarga jasat neydi. Ol tumardı, kiyinin sol cana uağışçılar ulan da söz aytasa ekin de. Saktavuş Allah, dürüst saktavuş Allah. Bırak bu dünya sebep koy. Kuvatlı da bizge Allah beredi. Körüdü dedi, естуді негізі қуатты Алла береді. Барлық нәрседе қуат береді. Бірақ біз бұл дүниеде себебін іздейміз. Қазір көп жастардың ішінде де тұмарға қарсы шығатындар бар. Мысалы, бұл тұмарды отқа тастасаң, жам кете ме? Иә, жам кетеді. Өзін сақтай алмаған нәрсе сені қалай сақтайды дейді. Ондай болатын болса, ондай мысал келтіретін болсақ көп. Мысалы, үйге де құлып салып қоямыз. Бөтен адам кіріп кетпесін деп. Ол құлыпты да отқа тастайтын болсаңыз еріп кетеді. Бірақ ол себеп болып тұр ғой үйді сақтауға да. Әрине біз Аллаға сенеміз, бірақ Алланың сөзін Алладан бөлу дұрыс емес. Психологияда мынандай бір не бар? Анау не айтады ғой? Орысшасын айтады. Отделит ум от разума. Яғни ақылдан ақылды бөлу дейді. Ойлауды бөлу. Бұларда сондай қолданатын әдістері бар. Оларға қарсы тұруымыз үшін дәстүрді ұстануымыз керек. Мына Муфти Хазіретімізге де Алла разы болсын. Осы дәстүрді жүрген жерде алға тартады, көбірек айтады. Әрбір жерге барғанда да міндетті түрде бір дәстүрді тілінде бір зікір етіп кетеді. Бұларға негізгі біздің иммунитетіміз дәстүр. Енді дәстүрді халыққа біз сол шариғатпен байланысын түсіндірсек, сөйлеп біз шығамыз.